Мінекей, әкімнің кеңесшілері, Курманова Людмила Рашидовна. Жаңа ғана сөйлестік, айтады: «А, я не понимаю». Біріншіден, «Сәлеметсіз бе?» дегенге «Здрасте» деді. Сосын мен айтып салдым, қай мемлекетте тұрсыз деп. Сосын «Сәлеметсіз бе?» деп бір сөзді айтты дағы, мен сұрап бастағанда қазақша, ол айтады: «Я вас не понимаю, это вы кто такая, откуда говорите?» Мен айтамын: «Қалай сіз орыс тілінде сөйлеп тұрсыз? Сіз облыстық әкімнің кеңесшісісіз». Трубканы тастай салды. Мінекей, Сқақов не үшін түкірген? Ол тек қана орыс тілдерді жинап алған. Қазақ тіліне түкірген, өйткені өзі түкірген. Бүкіл қазақтың ашу ызасын тудырып отыр. Қазақ тілді қазақтың, ұлттың ашу ызасын тудырып отыр осымен. Осымен митингқа ол жетелеп отыр халықты.